Өзгеде тақырыптырға ойыссақ, жаңа өзенде 3000 адам баласына алимент төлемей қашып жүр. Туған ұлғызына теңге төлемей жүргендердің бірі жұмыссыз бін деп ақталса, енді бірі жауап кешіліктен жалтарады. Қолда бар қаражатын бауыр еті балаларына қимай жүргендерге заң жүзінде жаза бар ма? Бар болса қандай? Әріптесім Айжанат Қазиева толықтырады. Жаңаөзендік қы есімді азамат жолдасымен 4 жыл бұрын ажырасқан. Екі қызына алимент төлеп келген ол бір жылдан бері жұмыссыз қалыпты. Сондықтан балаларыма беретін ақшам болмады дейді. Қарызы жинала келе 1 миллион теңге болған. Сот орындаушылары болса, мұны қалт жібермей дереу іс шараға кірісті. Борышкер алдағы уақытта жұмысқа орналасса, бірден алиментті өтемек. Жұмысқа тұрсам, сол күннен бастап төлеуге төлеймін ғой, енді өз қыздарым ғой, өз балам ғой. Енді осы сот орындаушылар шақырып, осы алдыңғы уақытта осы мемлекеттік жұмысқа тұрсам, уақытында төлеймін. Бүгінгі таңда осындай 669 бап бойынша Қ есімді азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылып отыр. Оның да алимент борышы 1 миллион теңгеге жуық болып тұр. Осы енді әкімшілік жауапкершілікке тартылғаннан кейін атында мүлкі немесе қаржылай қаражаттар ешнәрсесі болмаған жағдайда одан ары қарай орындалмаса Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 139 бабы бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылуға Жаңаөзен қалалық ішкі істер басқармасына хаттама жолданады. Қалалық жеке сот орындаушысында қазір 3000-ға жуық адамның алимент төлемдерін өтеу бойынша атқарушылық ісі бар. Олардың 200-і жұмыссыз болғандықтан төле алмай отыр. Ал борышкерлер қарызын 3 ай ішінде төлемесе аумақтық сот орындаушылар бөлімі қызметкерлерінің әкімшілік шара қолдауына тура келеді. Жұмыссыз жүрген азамат борышкерлер көп, алимент төлемей жүрген. Ол кісілерге айтарымыз, жұмыс іздеп тауып жұмыс жасап балаларын асырауына, балаларының ай сайынғы жейтін тамағы ол алимент деген, киімі, тамағы, сондықтан ай сайын төлеуге міндетті. Сот орындаушылар бөлімі материалдарды одан ары қалалық әкімшілік сотына жібереді. Борышкерлерге қолданылатын жазаның түр-түрі бар. Мысалы, 1 тәуліктен 5 тәулікке дейін әкімшілік қамаққа алынады, немесе айыппұл салынады. Сол себепті жазадан аулақ болу үшін тәртіпке бағынған жөн дейді мамандар. Айжанат Қазиева, Қаршыға Байтөре, жаңалықтар.